Қазақстанның ең әдемі бүлдіршін атты республикалық байқауда 4 жасар жерлесіміз Дарья Бреднева бақ сынамақ. Қаршадай қыз аталған шараға Битва городов аталымы бойынша бейне материал дайындап, қазылар алқасының оң бағасына ие болған. Республика бойынша ұйымдастырылып жатқан Қазақстанның ең әдемі бүлдіршіні жобасына жолдама алған Дарья небәрі 4 жаста. Битва городов байқауына арнайы бейне түсіріп жеңімпаз атанған. Ол Павлодар қаласына шағын экскурсия жасап, шаһардың көрікті жерлерін аралаған. Ал сценарийді анасы жазып беріпті. Конкурс был широко разрекламирован во всех социальных сетях. Байқауды әлеуметтік желілердегі жарнамалардан көрдік. Содан кейін неге қатысып көрмеске деген ой келді. Қызының қарым қабілетін білемін. Сондықтан жеңеміз деген ниетте болдым. Өте алғыр, шығармашылыққа жақын бала. Сондықтан конкурсқа қатысу барысында аса бір қиындықтар болмады. Байқау материалының сценарийін өзім жаздым. У которых вместо копыт 3 пальца. 1, 2, 3. На берегу Утеса было много костей этих животных. Так появился памятник. Қаламыздағы балабақшалардың біріне баратын бүлдіршін өз тобында белсенді балалардың қатарында дейді тәрбиешілері. Өзі ән айтып билегенді жақсы көреді екен. Бұған қоса ағылшын тілі курсына да барады. Болашақта өрт сөндіруші болғысы келетінін жеткізді. Маған Павлодар қаласы ұнайды. Өскенде өрт сөндіруші болғым келеді. Өйткені маған адамдарды құтқарған ұнайды. Айта кетейік, байқауға 60 мыңнан аса үміткер қатысуға өтініш берген. Республика жеңімпазы 90 айында анықталады. Гауһар Муса, Досымбек Тоқай, Ертіс, Ақпарат.